namaz, bir namazlar, canaza namaz farz kılakandı. Farz eve oyandı. Dar ettim, tertibini bilmeydi. Dar et alıp bilmeydi. Aslında şu hatta dar et de oluyor. Haa, atamız karakmıydı. Sütüptem ısırt dar etti bilmeydi. O sultan yeken bilmeydi. İki üç gün bir arak şu olup da, ya o be canınızı desen nerede bak, şopara verin. Solarda kalayı toktatuğa boladı. O sultan, ben ülkemde bir cakımda, bir önümüzden canınızdasında, ben daha ilk sattım ardında durgan bir işi bakan adamı burada gördüm. Oy Allah, oy Allah. Tanımayınız o, niye isteyimiz onlara? Bu hazır canaza namaz degen bu modu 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 bit parasanız. Jındı da gene diyoruz al kaçta gelip duradı. Anı bir vakit namaz okuyunlar da gelip duradı. Tura bilin be. İmam bir ret eskertedi. Osul dereti varına turunuzlar sapka deyip. Biriye oğun kulak aspaydı. Osul bir toktatıldı mı şarası var mı? Vağız ayıtı bana bir belleğe kalan. Dırıs ağa. Öte orundu. Енді ол жерде пайғамбар сасалам айтады ғой, кімде жаназаға Аллаға серік қоспайтын 40 адам қатысса, онда Алла Тағала сол пендесінің күнәсін кешіріп жәннатқа кіргізеді дейді. Шарт қойып жатады адамдардың қандай болатындығын. Аллаға серік қоспайтын адамдар дейді. Қараңыз. Ал енді өзі дәретті білмесе, ғұсылды білмесе, ішіп алған арақ болса, соған дейін еріне салып тұрған насыбай болатын болса, онда қиында ол мәселе. Сондықтан да біз өзіміз жаназа шығаратын болсақ, мына жерде дәреті барлар ғана дәретті былай алады. Путын жуған, әпшубайын жуған ол дәретке жатпайды. Ол тазалану мустахаб амалы. Дәретті бетті үш рет, қолды үш рет, аяқ қолды жуып, басына масықтарды осы дәрет болып есептелінеді деп сүйтіп қана жаназаға тұрғызамыз. Ал енді осылай жұмыс істеу ол имамның мойнындағы міндеті. Сосын анау сөз өтетін ақсақалдар сол жерде тұру керек. Дәреті жоқтар давай шығыңдар былай қарата. Сүйтіп дәрет Дәретсіз тұрған 40 адамнан көрі дәретпен тұрған бір адам артық Алланың құзырында. Түсіндіңіз ба? Өйткені дәретсіз жаназа намазы оқылмайды. Түсіндіңіздер ғой? Сондықтан да бұл нәрсені бәріміз ескеруіміз керек, бауырлар. Бәріміз ескеруіміз керек. Ертең жаназаға барған кезде дәретпен тұрып, дәрет білмейтіндерді, жаназа намазын білмейтін болса да дәрет алдырған жерде тұр, анаған истиғфар сұрап тұр ішіңнен. Я Аллахым күнәсін кешір деп. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан ағамның айтып отқаны өте орынды. Мына қазіне бейне таспаға да жазылып жатыр ғой. Егер де дәреті жоқ болатын болса, ғұсылсыз болатын болса, ол адамның жаназаға тұруы дұрыс емес. Түсінікті ғой? Негізі жалпы біліп қалды ғой, бәрі білмейтінге болмайды ғой. Бұқаша шалқыр. Енді сол бәрі Қоша тоғызы сені басқадан сұрап қойған. Айта беріңіз, айта беріңіз. Енді жаңағы айтатын сөзін тұмтып жіберді ғой мынау бажам. Жаңа енді жаназаға келген адамдар ғой. Келген адамдар енді қазір көпшілігі біліп қалды ғой. Бірақ ана жерде қатты айтайын десе, молдекім дей алатын шығар. Бірақ айтады. Әр неде жаназада айтады, дәретсіз деп қатарға тұрмай ақ қойыңыздар. Дәретсіз тұрған адамдардың орнында ібіліс тұрады. Ібіліс орын бос деп айтып жатыр. Енді шынынан білмейсің ғой, алып келген шығар шынынан. Қайтсе дәретің жоқ деп ол ағайлап анамен ұрысады. Ана бір молда мешітте отырып сабақ беріп айтқан ғой, жаңа дәретсіз намаз оқуға болмайды деп. Дәретсіз намаз оқи алмайсың деп. Сөз ертесінен бір жігітке айтады дейді, кеше дәретсіз намаз оқып көрдім, бола береді екен деп айтады дейді. Сол сияқты енді дәрет білінбейді ғой сырт көзбен қараған адамдарға. Жаназада дәретпен тұрма, дәретсіз тұрма. Иә, білмейді. Иә. Дәретсіз тұрмын деп айттың, ол өмір айтпайды, көз бақырайып тұра береді. Бірақ ол дәретпен тұрғаны абзал бәрі. Оны ескертіп айтуымыз керек. Ескертіп айтады, ол да айтады ғой енді. Бірақ жаңағы енді ана ойда күдік бар да, мына дәретің жоғына ау деп. Иә, жоқ. Жоқ, жоқ. Мен бардым сөйтіп ойлайды. Жоқ, жоқ. Жоқ, күдік. Енді бұның ішінде жаңағы бір менсі күмәнді нәрсесі, енді бұның бір сөзін несін тірілтейін. Кеше алды бұны арақ ішкенін көрген ғой. Сонысы бар ғой енді, дұрыс қой. 40 күнге дейін жақындамасын деген жері бар ғой енді оны, ол жаңа арақ ішкен адам. Жоқ, оны енді. Оны қайтып тұрма деп айтасың ғой. Осы мәселеде мынандай нәрсе бар да, мысалы үшін біреу енді пенде ғой енді. Намаз оқып жүрді, арақ ішіп қойды. Құдай сақтасын, ол дұрыс емес негізі. Пайғамбар сасалам айтқан, оған 40 күні иманы қонбайды деген да. А сол 40 күн ішінде өліп кетсе не болады мысалы үшін? Ал енді ол адамның халіне келетін болсақ, маған 40 күнге дейін анау аспанда дұрын құсап иманым әлі жүр, мен оны намаз оқымай қоя тұрайын, ол қабыл емес деп айтпау керек ол адам. Сол ертесінен бастап ғұсылын алып, Құдайға тәубе етіп намазын бастап кету керек. Түсіндіңіз ба? Ал 40-шы күнге дыр етіп қона салады, сосын ары қарата намаз оқып кете саламын деген әңгіме жоқ. Е сол
бизде мындай нерсе бар да. Бир адамдын алдында кара бет болуп калсаң, сол адамга барамай жүрөсүң го, көчөдөн көрсөң кашып кетесиң деген сыяктышы. Биз Кудайды сонун менен теңестиребиз да. Э, Кудай, мен кара бет болуп калдым, бираз кыбылага эмес, мына карап намаз окуй турайын деген сыякты жаңагы жок. Ол Кудай сенен бет бурмайт. Сол жерде күнә істедің бе, сол жерде тәубет, оған қайтып істеме. Әлемдердің Раббысы болған Құдай Тағала айтады ғой, қолым қол көтеріп сұраса, мен бермеуге ұялам дейді. Ей, сендерді қоя бір, менің қайбір оңған абыройым бар Құдайдың алдында. Е, әлемдердің Раббысы күнәһар құлының алдында не деп тұр? Мен оған бермеуге ұялам дейді. Біздің беделіміз бар ма? Құдайды ұялтып, Құдайды ұялталатындай? Жоқ қой. Сонда Құдайдың мейірімін біз кейде бір-бірімізден қызғанып жатамыз. Ана қажылық қылған кезде кейбір бауырлар айтып жатады жаңа. Сол жерде жаңа сауапты іс 100 еселенеді, күнәлі іс ол да еселеніп кетеді деп. Бір шейх айтып жатыр. Құдай Тағала күнәні ешқашан еселемеген. Құранда да, хадисте де пайғамбар еселемеген күнәні. Мына бір күнә істесең, тәубе етсең кейде жазбай қояды. Тәубе етпесең 5 сағаттың ішінде ол жазылады күнәң. Ал мынау бір жақсылық істесең 10 есе, оннан 700 есе, 700 еседен Құдай Тағала не дейді Құранда? Аллаһу юдуифу лиман яша. Аллаһ Тағала қалағанша арттырады дейді. Сонда айтып жатыр да, ол жерде істелінген күнә еселеніп кетеді 100 есе болады деп айтпаңдар сендер. Құдайдан жасап алмаңдар ондай дейді. Мейірімді Құдай Тағала ондай күнәлі іске еселемейді дейді. Қараңыз. Ол әлемдердің Раббысы Құдай Тағала сізбенен бізді Абай атамыздың сөзі бар ғой жаңа махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй ол Алланы жаннан тәтті дейді. Адамзатты азаптау үшін жаратқан жоқ Құдай Тағала. Пайғамбарда не деді? Яссиру уа ла туассиру. Адамдарға жеңілдетіп жеткізіңдер, ауырлатпаңдар. Бәшширу уа ла тунаффиру. Адамдарды сүйіншілеңдер, оларды қорқытпаңдар деді. Қараңыз. Бірақ арамыздан да сондай бір ескертіп тұратын бір адамдар болу керек. Әсіресе қазаққа. Түріктер балдарына Құран жаттатқан кезде ойнатып жүріп тауына апарып бауына апарып сөйтіп жүріп жаттатып тастайды балдарына. А бізде хужраға кіргізеді ғой, негізі сол дұрыс біздің қазаққа. Сабап отырып давай жатта, давай жатта деп. Қаттылық та керек кейде. Түсінесіздер ма? Сондықтан пайғамбардың өзі мейірім болып келді. Омар қатты болды. Осман жұмсақ болды. Абу Бәкір шыншыл болды. Али батыр болды. Әртүрлі типтегі адамдар болды. Сол сияқты сіз жұмсақ болыңыз, Укаша ата қаттырақ болсын. Екі ортадан әдемі бір адам жасап шығарасыздар да, иншалла.